Әлжанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Талақ етудің ислам дінінде жауапкершілігі үлкен күрделі мәселе екендігі туралы. Діндарлардың арасында да, және діндар емес қарапайым халықтың арасында да қазіргі таңда туындап отырған үлкен бір проблема. Ол біздің білмеймін бір енді бір бұның әсері залал деп айтайыншы. Енді қазақ еліне бір 20-30 жылдан кейін, бекен 10 жылдан кейін әсер өтуі мүмкін демографиямызға ше. Себебі жас буын көңілі таза, жүрегі пәк таза сеніп біреуге тұрмысқа шығады. Артынан кейін жаңа жерде бір жылға жетпей, екі жылға жетпей ажырасып, біреулер талақ та тастап кетіп жататын болса, біреулер былай да тастап кетіп жатқан жағдайлар көп. Мәселе Алла Тағаланың ең жақтырмаған сүймеген істерінің біреуі жаңа талақ дейді. Жаңағы талақ деп біреу-біреуге талақ деп айтса, әлем дұрыс үлкенмегідей бір болады дейді, сондай бір әсерде болады дейді. Неге? Себебі Алла Тағала бізге үйлену арқылы ер адамға жауапкершілік артып отыр. Үйленудің мақсат ажырасу емес, талақ ету емес. Үйленудің мақсат ләззат алу, зауқ алу емес. Үйленудің мақсат кеңею, үлкею, көбею, сапалы, саналы, кемел бір мұсылмандардың қатарын дамытып, көтеру жаңа жерде. Және сол азаматтардың еліне, мемлекетіне дұрыс қызмет жасауына жол көрсетіп, қамтамасыз ету соны. Ал жаңа жерде отырып алып, 2-3 айдан кейін, 4-5 айдан кейін алады қызды, қара көздерімізді сөйлеп талақ-талақ деп тастап кете береді. Оның барлығы олар опасыздық, алған жанұясына деген жауапкершісіздік. Мына қазіргі таңда Сирияға басқа мемлекеттерге кетіп жатқан адамдар да солай өзінің өміріне, басқаның өміріне былай қойып, өз өмірлеріне жауапкершілікпен қарамайтындар бұлар. Жауапкершіліктері жоқ. Ол мемлекетке де жауапкершілігі жоқ, жанұясына, семьясына да жауапкершілігі жоқ. Кішкене бір қиыншылыққа бола барлық нәрсені тастап, әйелін талақ қылып, тастап кете беру бұл адамның қорқақтығы, қорқақ мінездігінен, яғни ол адамның психологиясының қалыптаспағандығының бір белгісі. Егер адамның психологиясы қалыптасып, сана сезімі қалыптасқан болатын болса, мына менің жанұям ғой, мына менің мемлекетім ғой деп ойлап, соған жауапкершілікпенен қарар еді. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, барлықтарың бір бақташысыңдар, баққандарыңнан сұраққа тартыласыңдар. Әрбір ер адам өзінің жанұясынан сұраққа тартылады дейді жаңа жерде. Сен себептен бір себепсіз әйеліңді талақ қылып тастап кетуге не себеп болды? Бірінші себеп салдары болу керек. Егер себептен себепсіз тастайтын болсаң, тастап кете беретін болсаң, ол күнә болады. Обал болады. Бір емес, екі емес, бірнеше неке болады жаңа жерде. Ол не деген сөз? Ол әйел адамға не деп жаңа жерде бір зат ретінде бір пайғамбарымыз әл-жаннат тахта ал-ақдамил уммахат, жаннат пейіш аналардың табанының астында деген жоқ па? Жаңа жерде. Сен оны қалай зат ретінде көресің? Сен де сол анадан, сен де сол қыз баладан дүниеге келген жоқсың ба?